Assalamu alaikum, ardaqtı көрермен. Назарларыңызда мен Равиль Ашығали және Елден хабар жобасы. Қазақтар тілінің ұзындығы жағынан Гиннесстар рекордына енді ме? Еліміздің батысы шынымен Венецияға айналып бара ма? Осы апта қандай оқиғалар мен есте қалды? Толығырақ бүгінгі шығарылымда айтамыз. Әлемдегі ең ұзын тілдің иесі Калифорния тұрғыны Ник Стобел. Бұл Гиннесстар рекордтар кітабына енген көрсеткіш. Алайда мәжіліс депутаты Анас Баққожаевтың сөзінше, қазақ әйелдерінің тілі одан да ұзын. Сол жанжал неден туындайды? Әрине, әйелдің тілінің ұзындығынан. Енді әйел адамдар кешірсін мені. Бірақ ондай да фактілер бар. Қазақтың сөзі бар. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс дейді. Анас Баққожаевтың айтуынша, отбасыдағы ұрыс-керістің барлығына бірдей еркек кінәлі емес. Өйткені әйел жанжал кезінде ұзын тілін тықпалағанда еркек өзін ұстай алмай, қол көтеріп қояды. Сондықтан барлық жауапкершілікті азаматтарға ысырып тастамай, алдымен қыздарды мектептен бастап тәрбиелеу керек дейді депутат. Мәке, сіз қатты кетіп барасыз, мәке, жотам. Остановись, бэби. Атырау қазақтың Венециясына айналып бара жатыр. Өйткені қала көшелерін су басқан. Себеп қалың түскен қар мен жаңбыр суы. Көшелерді айтпағанда мұнайлы шаһардағы тұрғын үйлер мен мекемелердің жағдайы қиын. Мына котельнигім суға толды. Мына сосын бәрі суға кетті. Үйде 6 айлық бала бар. Котел жаға алмай, үйде бәрі су басып. Мына судың бәрі деңгейі. Синоптик мамандардың сөзінше, соңғы 2 күнде Атырау аймағына 1 айлық мөлшердегі жауын шашын түскен. Соның салдарынан халық зардап шегіп отыр. Көшеде жүру мүлдем мүмкін емес, үйлері суға кеткен. Бұл мәселені тұрғындар өз бетімен шешкісі келгенмен күн сайын құны 12 мың тұратын техниканы шақыра беру қалтаға қалың соғады. Дәсіңдер қызысыңдар. Қайғыға соқпыты жерге үй салмай, қызыңды салмайсың. Ой жерге қызыңды салмайсың. Атырау суға кетсе, Семей өртке оранды. Нақтырақ айтқанда, өңірдегі ең ірі киім базарының күлі көк күшті. Оқиға 6 ақпан күні түнгі сағат 3 шамасында болған. Түнде шыққан өрт тек ертеңінде кешкі 20:25-те ғана толық сөндірілді. Ең өкініштісі, күнін көріп, нанын тауып отқан 2000-ден астам кәсіпкердің бизнесі бір сәтте жоқ болды. Что там горит, там уже нечем. Вы со своими там фонтанчиками ничего не потушили. Надо было тушить другими способами. Уже есть современные методы борьбы с пожаром. Там все из пластика. Что, пожарная служба не знала, из чего обшив построен, что ли? Как вы подписывали им отчеты? Тілсіз жаудың құрбаны болған қара халық басшылыққа барып назын айтып жатыр. Өз кезегінде премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр өрттен зардап шеккен кәсіпкерлер көмексіз қалмайды деді. Бірақ ол үшін өрттің себебі анықталуы керек, кәсіпкерлердің несиесін өтеу уақытын кейінге қалдыру үшін келіссөз жүргізу керек. Бір сөзбен айтқанда атқарылатын жұмыс көп. Конкретно, как будете товар считать, как ущерб будете, как будете возмещать, кто будет за это отвечать? Эти все месяцы кто нас будет кормить? Кто будет за нашими семьями смотреть и платить наши кредиты и так далее? Такси қызметкерлеріне тыным жоқ. Біреуі көлігін төңкерілсін деп қарғаса, енді біреуі жүргізушіге жұдырғын ала жүгіреді. Тек бір нәрсе түсініксіз. Жолаушылардың мұндай әрекеттерге баруына не себеп? Жолақысы қымбат па? Әлде желіде жұлдыз болғысы келе ме? Бәрі солай айтып жүр. Алғашқы оқиғадан бастайық. Ол Алматы облысы Талғар қаласында болған. Әлеуметтік желідегі ақпараттарға сәйкес, жүргізуші мен жолаушының арасында түсінбестік туып, ер адам көлікті аяғымен тебе бастаған. Оған қоса жүргізушіні жақсылап қарғап жіберген. Анықталғандай, теріс бата берушінің есімі Бақтияр Жақсылықов. Әлеуметтік желідегі парақшасында көрсетілген мәліметтерге сүйенсек, ол дін қызметкері. Алайда жақында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мұны шоққа шығарды. Таза суайт екенсің. Сен ренжіме. Ал екінші оқиға Қостанай қаласында болды. Араққа сылқия тойған жолаушы мен такси қызметкерінің арасында дау туындап, ер адам жүргізушімен төбелесіп қалды. Салдарынан жолаушы оңбай таяқ жеді. Оған қоса ішімдік тұтынған ер адамның жұбайы сот саласында жұмыс істейтін ескертіп, такси қызметкеріне аузына келгенді айтқан. Ты не мужик, где жена нету.
Әрине, әйелдің тілінің ұзындығынан. Баланы жастан дегенді қате түсінген елордалық азамат кішкентай балалар тұрған. Ерлерді де кішкене түсінуіміз керек. Оқиға Астана қаласындағы Эдем Палас тұрғыны кешенде болған. Байқоңыр ауданы полиция басқармасының мәліметінше, үш баланы таяқтың астына алған 30 жастағы күдікті ұсталды. Қазір сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Бізді кештеңіміз, бізде 4 бала, кейбіреуінден 7-8 бала бар, сонда олардың жағдай не болмақ? Апта ішінде болған оқиғалар осымен аяқталды. Құрметті көрермен, егер сізде маңызды ақпараттар мен қызықты видеолар болса, біздің редакцияға жолдаңыз. Келесі шығарылымда біз оны міндетті түрде жариялаймыз. Сіздермен бірге болған Елден Хабар жобасы және оның жүргізушісі мен Равиль Ашығали. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын.